6 қазан күні елімізде атом электростанциясын салуға қатысты жалпыұлттық референдум өтеді. Дауыс беруге 18 жасқа толған Қазақстандағы барлық азаматтар құқылы. Сондықтан әрбір тұрғынның сайлау учаскесіне келуі өте маңызды. Бұл референдумның маңыздылығы өте жоғары. Бұл жерде біздің елімізде атом электростанциясын салынуы және салынбауы турасында дауыс беру болады. Келіп, өзіңіздің азаматтық парызыңызды, азаматтық міндетіңізді көрсетіп, дауыс беруге шақырам. Себебі референдум бұл әрбір қазақстандықтың дауысын, ойын, ниетін, пікірін білу үшін ұйымдастырылып отқан дүние. Сондықтан бұл дамыған, демократиясы дамыған әлемдегі алпауыт елдердің референдум деген құрылғысын, құралын, демократияның жалпы адамдардың үнін есту үшін, пікірін білу үшін қолданатын механизмді жалпы барлығымыз қолдап келіп, өзіміздің пікірімізді білдірейік. 6 қазанда Екібастұз өңірінде барлығы 65 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Оның 45-і қалада, ал тағы 20-сы ауылдық жерлерде орналасады. Уақытша ұстау изоляторы мен қалалық ауруханада 2 жабық аумақ жұмыс істейтін болады. 6 қазанда референдум кезінде сайлау учаскелері таңертеңгі 7:00-де ашылып, кешкі 20:00-де жабылады. Егер сіз дауыс беру орны туралы әлі де хабарлар болмасаңыз, сіз әрқашан referendum.gov.kz электронды сервис арқылы өз сайлау учаскеңізді біле аласыз. Іздеу жолағына жеке сәйкестендіру нөмірін енгізіңіз. Сонда бағдарлама сіздің учаскеңізді анықтап береді. Әр қайсымыз елдің болашағы үшін нақты және дұрыс шешім қабылдауға мүмкіндігі болады деп ойлаймын. Бәріңізді, жерлестер, 6 қазанда референдумға шақырам. Азаматтар сайлау учаскесіне барған кезде жеке куәлігін көрсетіп, тізімдегі аты жөнінің жанына қол қойып, бос бюллетен алып дауыс беруге міндетті. Сайлаушы бюллетенді шыны жәшікке өзі салуы тиіс. Дәстүр бойынша сайлау учаскелерінің жанында мерекелік шаралар, концерттер, спорттық жарыстар, жәрмеңкелер ұйымдастырылады. Сондай-ақ сайлау күні барлық азаматтарға қоғамдық көлікте тегін жүру қарастырылған.